Кешарық хабар арнасында жаңалықтар. Студияда сурды аудармашы Самал Жантемір, және мен Әсел Акбарова, қазір көретіндеріңіз. Жамбыл облысында болған Ан-2 ұшағы апатынан зардап шеккен Әсем Шаяхметова операция жасалу үшін санитарлық авиацияның көмегімен Астанаға жеткізілді. Алматы облысында заңсыз аң аулаумен айналысқан браконьерлерді құрықтау мақсатында арнайы рейд жүргізілді. Ақтөбе облысында прокурорлық тексеру барысында жер телімдерін заңсыз пайдаланғандарға қатысты 300-ден астам заң бұзушылық тіркеліп, 32 тұлға тәртіптік жауапкершілікке тартылды. 76 жер учаскесі қайтарылды. Биылда бұрынғы қолданылмаған жерлерді қайтару жұмыстарын жалғастырамыз. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев, АҚШ президенті Барак Обамамен телефон арқылы сөйлесті. Әңгіме барысында Қазақстан-Америка қарым-қатынасының бүгіні мен болашағы сөз болды. Сондай-ақ тараптар халықаралық күн тәртібіндегі өзекті мәселелерді талқылап, Украинаның оңтүстік шығысындағы жағдайға жеке тоқталды. Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан тарапының көзқарасы бойынша Украина, Ресей, Германия және Франция басшылары деңгейіндегі келіссөздер арқылы шешілу мүмкін осы мәселемен жеке өзі айналысып жатқанын айтты. Және америкалық әріптесінен Украина мәселесі бойынша ортақ мәміле жолын іздестіруіне мейлінше белсенді қатысуды өтінді. Бұдан бөлек мемлекет басшысы Ресейге қатысты экономикалық санкциялар Орталық Азия өңіріне де ықпал етіп жатқанына тоқталды. Барак Обама өз кезегінде Украинадағы жағдайды дипломатиялық жолмен шешу жақтайтынына Нұрсұлтан Назарбаевты сендіре отырып, бұл үшін бірінші кезекте Минск уағдаластықтарын орындауға жеттігін атап өтті. АҚШ президенті Қазақстанның халықаралық қауіпсіздікті нығайту ісіне жұмсаған күш-жігерін жоғары бағалап, мемлекет басшысының Украинадағы қақтығысты бейбіт жолмен шешусіне белсенді атсалыса беретініне сенім білдірді. Айта кетейік, телефон арқылы сөйлесуге Америка жағы бастамашылық етті. Қазақстанда 12 жылдық білім беру бағдарламасын енгізу кейінге шегерілет. Бұл туралы бүгін Сенаттың жалпы отырысынан кейін журналистерге берген сұхбатында білім және ғылым министрі Аслан Сәрінжіпов мәлімдеді. Ведомство басшысының айтуынша, жаңа жүйені енгізуді шегеруге бірқатар фактор әсер етті. Соның ішінде қаржылық мәселелер бар. Бүгінде жаңа бағдарлама бойынша 400-ге жуық оқушы білім алып жатыр. Ал сынақ нәтижелері 11 жылдық бағдарламаны жақсарту үшін пайдаланылады. 12 жылдық білім беру жүйесінің қанша уақытқа шегеріліп отырған әзірше нақтыланған жоқ, деді министр. Өздеріңізге мәлім, еліміздің бірнеше мектептерінде тәжірибе ретінде 12 жылдық білім берудің жаңа стандарттарына сынақ өткізілуде. Биыл мамырда бұл сынақ аяқталады. Біз осы сынақтың нәтижелерін қарастырып, сосын 12 жылдық білім беруге көшуді шегеру туралы ұсыныс жасайтын боламыз. Бүгін сондай-ақ Сенат мемлекеттік жастар саясаты туралы заңды қабылдады. Құжатта жастар саясатының үш негізгі міндеті белгіленді. Нақты айтқанда, жастардың құқықтары мен заңды мүдделерін қорғау, жастарды елдің әлеуметтік-экономикалық өміріне тарту және оларда патриотизм сезімін нығайту. Санитарлық авиация бүгін таңертең Жамбыл облысында болған Ан-2 ұшағы апатынан зардап шеккен Әсем Шаяхметованы Астанаға жеткізді. Қазір ол нөмірі бірінші қалалық ауруханада жатыр. Дәрігерлер науқастың жағдайын тұрақты ауыр деп бағалауда. Қазір оның жағдайын тұрақтандыру үшін ем жүргізілуде, әрі қарай операция жасалады. Естеріңізге сала кетейік, Жамбыл облысында апатқа ұшыраған Ан-2 ұшағында болған 1986 жылы туылған Әсем Шаяхметова 20 қаңтарда Шу қалалық ауруханасына жеткізілген. Науқастың аяқ және жамбас сүйектері сынып, бас сүйегі мен миына зақым келген. Аурухананың жансақтау бөліміне жеткізілгенде науқастың жағдайы тұрақты ауыр болды. Диагноз қою үшін Шуға Астанадан 3 және Тараздан 2 дәрігер барып, кеңес оны санитарлық авиациямен Астанаға жеткізу керек деген шешім қабылдаған. Косовода Трепча кен металлургиялық кешенде жұмыс істейтін жүздеген кенші жер астында наразылық шарасын ұйымдастырды. Олар Косово үкіметінің өткен аптада комбинатты мемлекет меншігіне алу туралы қабылдаған жоспарын тоқтатқанына қарсы. Жергілікті биліктің бастапқы шешімін өзгертуіне Сербия үкіметінің қарсылығы себеп болған. Өткені кен орнында ол елдің 75% үлесі бар. Сербия Косовоның 2008 жылғы жария еткен тәуелсіздігін мойындамайды. Ал қаржы қиындығына тап болған комбинатқа банкротқа ұшырау қауіпі төніп тұр. Кеншілердің жалғыз ғана талабы бар. Ол Косово республикасының парламентіндегі бастапқы заң жобасына қайта оралу. Трепче қоғамдық меншіктегі кәсіпорнына мемлекет иелігіне өтуі керек. Біздің талабымыз осы.
Франция үкіметі дағдарысты еңсеру үшін азаматтардың жексенбі күндері де жұмыс істеу туралы шешім қабылдады. Осылайша өзінің экономикалық жүйесін реформалауға тағы бір қадам жасап отыр. Бұл шараға халықтың бір бөлігі қарсылық білдіргенімен кейбіреулер үшін отбасын асыраудың жалғыз амалы болып отыр. Қаншама талқылаудан өткен заңнама туралы толығырақ Париждегі меншікті тілшіміз тарқатады. Европа үшін экономикалық өсім 3% құрау керек, ал Францияда бұл көрсеткіш 0,1% ғана. Осындай тығырықтан шығу үшін ел үкіметі жексенбі күндерінде де жұмыс істеу қажет деген шешім қабылдады. Алайда депутаттар бұл заңнаманы кері қайтарады деген болжамға қарамастан, жоба халық қалаулыларының қолдауына ие болды. Мен қазір жұмыс іздеп таппай жүрмін. Барлық салаларда экономикалық қиындықтар туындап жатыр. Соның салдарынан барды қанағат тұтып, ақшаны үнемдеуге мәжбүрміз. Қазір Францияда жұмыссыздық деңгей 10%-дан асып отыр. Тұрғындар жексенбі күндері еңбек етсе де бұл мәселені шешу оңайға соқпасы анық. Бұл ретте ел үкіметі нотариус, адвокаттық және сот орындаушылық істерді біршама жеңілдетпек. Нәтижесінде қаншама қосымша жұмыс орындарының ашылатындығы әзірге беймәлім. Алайда халықтың аз жала қалатындығы бесенеден белгілі. Бұл заң коммерциялық туристік аймақтарды құруды едәуір жеңілдетпек. Қазір француздардың 75% демалыс күндері коммерциялық кәсіпорындарда жұмыс істеуге ынталарын білдірді. Ал жексенбі күндерімен қара кешке дейін табанынан таусылып еңбек еткендердің ақысы төленетін болады. Сонымен қатар сауда желілеріндегі монополиямен күрес күшейтілмек. Бұдан бөлек жолақысын арзандату мақсатында қала арасында қатынайтын автобустар желісі құрылады. Ең бастысы әрбір французға тиесілі әлеуметтік көмек өзгеріссіз қалады. Әлемдік дағдарысқа қарамастан Франция үкіметі Греция мен Испания секілді зейнетақы мен жұмыссыздарға берілетін төлемдерді қысқартпайды. Назерке Абдрахманқызы, Елена Минкевич, Николай Филиоль, Франция, Париж. Венесуэла тұрғындары дүкен алдындағы кезегін сатуды ақша табу көзіне айналдырды. Өйткені тұрмысқа қажетті тауарлар тек мемлекеттік сауда орындарында төмен бағамен сатылады. Ал ел үкіметінің кейбір заттардың құнын бір деңгейде ұстап тұру туралы шешімін алып сатарлар пайдасына асырып жатыр. Экономикасы әлсіреген Венесуэла үшін мұнай бағасының құлдырауы кесірінен жақында халықаралық Moody's агенттігі елдің рейтингін дефолт алдындағы деңгейге дейін түсіріп тастады. Ел президенті жуырда ғана экономикалық ахуалды ретке келтіру мақсатында 12 күн іссапарға аттанған еді. Бірақ Қытай мен ОПЕК-ке мүше елдерден көмек сұраған Мадураның ешбір жоспары жүзеге аспады. Олар үнемі азық-түлікке шын мұқтаж адамдарға кедергі келтіреді. Соның кесірінен кезекте жылжымайды. Ондай саудагерлер көбейіп кетті. Елдің басындағы қиын жағдайды пайдасына асыруға қалай ғана дәті барады. Ақтөбе облысы Алғаудандағы құс фабрикасы өнімін 2 есеге дейін ұлғайтпақ. Кәсіпорында озық технологиямен жабдықталған құс соятын цех салынып жатыр. Жоба құны 400 миллион теңге. Сонымен бірге 40 мың тауыққа арналған 3 үлкен қораның құрылысы жүргізілуде. Облыс халқын тауық етімен қамтамасыз етіп отырған фабрика 10 жыл бұрын ашылған еді. 10 жылдың ішінде кәсіпорын дамуын тоқтатпады. Колхоз тарағаннан кейін ескі фабриканы заманауи үлгідегі кешенге айналдырды. Германия мен Голландиядан бройлер семіртетін қондырғылар алды. Инкубациядан бастап дайын өнімге жеткізетін технология тиімділігін дәлелдеді. Тәулігіне 8 мың құстың еті дайындалады. Биыл өнім көлемі одан да артады. В этом году закупили новый бойный цех. Биыл құс соятын цехқа арналған жабдықтарды сатып алдық. Яғни еңбек өнімділігі артатын болды. Қосымша 3 қора салынып жатыр. Осының бәрі кешеннің қарқынды дамуын көрсетеді. Бүгінгі таңда жылына 1720 тонна өнім шығарып отырсақ, алдағы уақытта 4000 тоннаға жеткіземіз. Фабрика өніміне сұраныс бар, қала дүкендерін толық қамтамасыз етіп отыр. Өзге облыстармен қатар Ресейдің бірнеше өңіріне жіберіп келген еді. Енді рубль бағамындағы өзгерістерге байланысты келісімшарттар қайта қаралып жатыр. Шығынға батпау жағын ескеруіміз керек дейді басшылары. Жаңа цех ашылғаннан кейін өнімнің түрлері көбейеді. Бұрын бройлер тұтастай дайындалса, енді бөлшектеліп, іш құрылысына дейін пайдаға жаратылмақ. Мемлекет шығарылатын еттің әр келісін 50 теңгеден субсидиялайды. Инкубатордан шыққан балапандар бір айдан аса бапталады, оның азығына да баса мән беріледі. Фабрика жанында дәрумендер қосылған жем дайындайтын цех бар. Өзім баяғыда сапоз кезінде 17 жыл жұмыс істедім. Әлмәлі жемін шашасын, суын құясын, температурасын қарайсын, падежін жинайсын, айту тыным таппай айту.
Осы 36 мыңға дейін біздер өсіреміз. Фабриканың қуаттылығы артып, өнім көлем ұлғайғаннан кейін сату нарығы да кеңеді. Ресейдің бірқатар облыстары мен Башқұртстан тұрғындары Ақтөбеде дайындалған құс етінің дәмін татады. Саудада тартымды болу үшін сыртқы қаптамасы да жаңартылмақ. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Байбек Дәуітов, Ақтөбе облысынан. Алматы облысының мамандандырылған табиғат қорғау прокуратурасы облыс көлемінде арнайы рейд ұйымдастырды. Қорғау және табиғат қорғау мекемелерінің қатысуымен өткен тексеру кезінде 55 заң бұзу дерегі анықталған. Әсіресе заңсыз аңға шыққандар жиі кездеседі. Рейд кезінде қырғауыл, қабан атқандар да қолға түскен. Сондай қару-жарақ тасымалдау ережесін бұзғандар бар. Арнайы белгілерді құртып, дәрілік шөптерді жинағандар да жауапқа тартылатын болады. Рейд кезінде сексеуіл орманын шауып, мемлекетке 2,6 миллион теңге зиян келді. Сексеуілді заңсыз шауып, сатуға ниеттенгендер енді заң алдында жауап береді. Сексеуіл ағашын заңсыз кесу дерегі бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 340-шы бабында көрсетілген осы баптың санкциясы бойынша 300 есептік көрсеткішке дейінгі айыппұл салуға түзеу немесе қоғамдық жұмыстарға тартуға немесе 75 күнге дейінгі қамауға алуға жазылғанады. Ақтөбеде облыс прокурорларының кезекті тексеру кезінде жер телімдерін заңсыз пайдаланғандар анықталып, жер мемлекет иелігіне қайтарыла бастады. Ақтөбеде өткен жылы 35 тексеру жүргізіліп, 300-ден астам заң бұзушылық тіркелген. Прокурорлардың көмегімен заң талаптарын орындамаған 32 тұлға тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Оның ішінде Ақтөбе қалалық әкімдігінің лауазымды тұлғалары да бар. Мәселен, Мұғалжар ауданында өткен жылы мұнай кеніштеріндегі бұрғылау жұмыстарына жер заңсыз бөлінген болып шықты. Жергілікті әкімдік рұқсат берген кезде көкжиде жер асты суларының мемлекетпен қорғалатын ескермеген. Сонда қала ішімен төңірегінде жерлерге өз бетінше иелік ету сияқты заң талаптарын өрескел бұзу деректері анықталды. Осы тексерістерден соң мемлекет иелігіне жалпы 24 гектар жер қайтарылды. 76 жер учаскесі қайтарылды. Мысалы келтіретін болсақ, Санкт-Петербург көшесінде де бірнеше жер учаскесі 5-7 жылдан бері қолданылмай, бір жылдың ішінде қолданып, ол жерде ғимараттар пайда бола бастады, өз жалғасын табады. Биыл да бұрынғы қолданылмаған жерлерді қайтару жұмыстарын жалғастырамыз. Биыл жасыл экономиканы қолдау және G-Global-да дамыту коалициясы бойынша 9 грант бөлінбек. Жобасы үздік танылғандардың әрқайсына 700 мың теңге қаражат қарастырылып отыр. Бұл туралы бүгін орталық коммуникациялар қызметінде сөз болды. Байқауға қатысуға ниеттілер осы жылдың 1 наурызына дейін өтініш тапсыра алады. Ол үшін алдымен жеке кәсіпкер ретінде тіркеліп, не кәсібін ашуы тиіс. Былтыр аталған жоба аясында 12 әйел жеңімпаз атанып, өз ісін бастады. Еліміздегі жұмыссыз әйелдерді қолдауға арналған жоба 3-ші жыл өткізіліп келеді. Жобаның бірнеше артықшылықтарына тоқталып кететін болсам, біріншіден бұл ауылдағы жұмыссыз әйелдерге өз шағын бизнесін ашуға мүмкіншілік береді. Екіншіден ауылдағы әйелдер жасыл экономика принциптерін тұрмыстық деңгейден бізге және тұрмыстық деңгейден әр адамға таратуға мүмкіншілігіміз бар. Жаңалықтардан кейін көзқарас бағдарламасы тікелей эфирге шығады. Хабар қонағы сенат депутаты Михаил Бортник. Қояр сауалдарыңыз болса, Астанадағы 55-37-10 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал мен еске сала кетейін, жаңалықтарымызды хабар арнасының сайтынан да таба аласыздар. Эфирде сағат 20:00-де қайта жүздескенше.